Ол лақтырған арқан ешқашан бос қайтпайды. Не анықтадыңыз дәрігер? Келіп қарағанда білетін боламыз. Баяндаңыз. Бір апта бұрын жолдасы қайтыс болған. Енді міне өзі. Қыстағымызда мұндай сұмдықтың болмағанына көп болып еді. Бөтен адамдар келген жоқ па? Халима апаның жиені бар. Ақбар. Олар ақша туралы сөйлесті. Халима апаның жарты ай тәріздес шағын кесек күмісі болады. Оны да мойнында тағып жүреді. Саттарағада да сондай кесек күміс мойнында жіпке байлаулы болады. Сендер құрықтауларыңға жет адам өте қауіпті. Мінекей сіз тұтқындалдыңыз. Не болды? Есіңізге түсіріңіз. Бүгін түнде қайда болдыңыз? Әпкем үйінде болдым. Яғни цирк қонақ үйінде. Ол ешқашан қонған емес. Батыл сенімді мақты. Әпкесінен де күдіктенесің бе? Тағдырдан қашып құтылмайсың. Әлгі тұмар есімнен кетер емес. Біреуге бергенше бұрышқа тығып қойған жөн деп айтушы еді. Итке иттік өлім. Сені уақытта өзгерткен жоқ. Иттің баласы. Ел арнада.